Елімізде халықтық IPO бағдарламасы жалғасуда. Бүгін Алматыда Кего компаниясының халықтық IPO-ға шығуына байланысты роуд-шоу өтті. Мұнда компания басшылары мен мемлекеттік орган өкілдері болашақ инвесторлармен кездесіп, қаржы құралымының тиімділігі және компанияның қызметі жайында баяндады. Айта кетейік, 5-45 қарашадан бастап Кего компаниясының акциялары үшін өтініштер қабылдана бастаған болатын. Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры өкілдерінің айтуынша, 2 күнде тұрғындардан 182 мың өтініш түскен. Қаржыгерлер бұл елімізде қор нарығына қызығушылықтың артқанын көрсетеді дейді. Өтініштерді қабылдау 3-ші желтоқсанға дейін жалғасады. Ал акцияларды сату 19-ші желтоқсаннан бастап жүзеге асырылмақ. Компанияның 10% акциясы қор нарығына шығарылып отыр. Бір акцияның құны 505 теңге. Кего компаниясы басшылары құрылымның 40%-дай таза табысының акционерлерге дивиденд ретінде төленіп отыратынын айтады. Тұрғындар үшін біріншіден ұлттық компаниялардың басқаруының ішінде қатысуға мүмкіндік барады. Екіншіден, біздің Қазақстан қор нарығының дамуына себестесек болады. Үшіншіден, келешекте сол өзінің ақшаларын пайдаланып, акциялар алып, сол арқылы дивиденд алуына мүмкіндік бар. Компанияда дивидендтік саясатты біз қабылдадық. Қазір енді акционерлерге біздің таза пайдадан 40%-тен төмен емес, соның дивиденд ретінде біз төлеп тұрамыз.